Сәлем оқушылар, қайырлы кеш, сендермен мен Інжу. Бүгін біз тест-центр нұсқасындағы үшінші нұсқаны талдайтын боламыз. Бірінші сұрақ былай дейді бізде. Диссоциацияланбайтын зат дейді. Диссоциацияға түспейтін, яғни иондарға, сулы ерітіндісінде иондарға ыдырамайтын заттар, олар бізде жаңағы тұнбалар болады, және де біздегі қатты оксидтер, сол заттар бізде жалпы иондарға ыдырамайды. Енді мына жерде тұнба болып, бізде стронций S4 қана болады. Енді жалпы бұлардың барлығын ерігіштік кестесінен қарай аласыңдар, ал ерігіштік кестесі болмайған жағдайда, жалпы сендерге жеңілдету үшін, натрий бізде ешқандай ионмен тұнба түзбейді. Натрий. Тұнба түзбегендіктен, оның натрийдің барлық тұздары, ол бізде иондарға ыдырайды. Ыдырай алады. Тек әртүрлі жандай диссоциациялану дәрежесі әртүрлі болуы мүмкін. Енді мына жерде екі нұсқаның ішінде бізде стронций S4 тұнба болады. Мына тоже тұнба емес. Хром үш ионы, ол бізде S4-пен ешқандай тұнба бермейді. Енді температураны 30 градустан 60 градусқа көтергендегі реакция жылдамдығының артуы дейді. Гамма 2-ге тең. Біздегі гамма дегеніміз бұл температуралық коэффициент. Жалпы Ван Гогтың ережесория, нәне Ван Гогтың теңдеуі бар, бізде температураны әрбір 10 градусқа көтерген кезде реакция жылдамдығы 2-4 есеге артады деген. Сол кездегі жалпы теңдеуді реакцияның жылдамдығы мына түрде белгілеуге болады. T2 минус T1 бөлінген 10. Осы теңдеумен көрсетуге болады. Енді қарайық. Жалпы жылдамдықты былай анықтайық. Гамма деген температуралық коэффициент ол бізде 2-ге тең. 2-нің 60 минус 30, яғни 30 градустан 60 градусқа көтерген екінші температура бізде 60, бөлінген 10-ға. 2-нің 3 дәрежесі ол бізде 8-ге тең. Демек, реакция жылдамдығы 8 есе артады. Келесі сұрақ. Кәдімгі жағдайда азот әрекеттеседі. Кәдімгі жағдайда азот ол бізде литиймен әрекеттеседі. Одан кейінгі сұрақ, ромбты, моноклинді және пластикалық аллотропиялық түр өзгерістерден молекула. Енді күкірт ол бізде ромбты, аллотропиялық, жалпы сондай ромбты, моноклинді, пластикалық деген түр өзгерістері бар. Енді біздегі жалпы күкірттің өзінің қарайтын болса, ол бізде S8 деген күйінде жүре алады табиғатта. Бірақ енді бізде ол реакция теңдеулерінде олай жазбаймыз, S деп жазамыз. Сондықтан молекула дегенде не себепті молекула деп жағындай сұрақ туындап жүрмесіне, жалпы бұл күкіртке қатысты. Келесі, жоғары молекулалы қосылыстарды алудың негізгі әдісі. Бұл жағдайда бізде поликондесация бар, поликондесациямен аламыз. Сондай ақ полимерлену реакциялары да бар. Жалпы полимерлену мен поликондесацияның айырмашылығы, оларда жаңағы полимерленуде бір заттың өзі ғана полимерленеді, яғни жанда қосымша өнім түзілмейді. Поликондесацияда жандай төменгі молекулалы қосылыстар түзіледі. Жанда мысалы су бөлінуі мүмкін, сол секілді тағы басқа қосылыстар түзіледі. Ал полимерленуде ондай заттар түзілмейді. Келесі, мына қосылыстың атауы дейді. Енді бұл қосылысты біз қалай атаймыз? Көміртек нөмірлік 1-2. 1-2 осы әрбір көміртекте амин тобы бар. 2 амин. Демек, 1-2 ди амин. Мына жердегі недегі этандағы сутек нормаларын басып, демек, біздегі ди амин этан деп қарастыраламыз. Этанның жалпы формуласы C2H6 болса, сондағы екі сутектің орнын амин тобы басты деп айталамыз. Демек, диамин 1-2, диамин этан. Енді, жалпы бізде аминдер жайлы тағы айтып кететін болса, оны бізде аммиактың туындылары ретінде негізінде қарастырады. Жақсы, келесі атом саны 12.4, оның 23 дәрежесінде болатын темірдің зат мөлшері. Бұл жерде темір болсын, қандай металл болсын, кез келген не болатын болса, заттың мөлшері осындай сан берілетін болса, онда кез келген заттың мөлшерін байтағымыз. Ню тең
n бөлінген n a. Бұл жердегі a деген, n a дегеніміз Авогадро саны, оның мәні 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесінде. Саңа дейін мольдің минус 1 дәрежесі, яғни мольге керісінше, жанды зат мөлшеріне керісінше өлшем бірлікпен болады. Енді ню тең біздегі 12,4 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі бөлінген 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Тең болады 2 моль. Ол бізде С жауабында бар. Келесі. Массасы 0,35 грамм. Эквивалентті металл қышқылмен әрекеттескенде 140 миллилитр сутек бөлінді. Металдың формуласы дейді. Қандай да бір металл қышқылмен, кез келген қышқыл, давайте мен тұз қышқылын жазсайын, иә? Металл хлор 2 қосылған H2 бөлінеді. Теңестірейік. Енді 0,35 грамм металл. Одан кейін 140 миллилитр дейді. Миллилитрді литрге айналдырып аламыз, иә? Ол бізде болады 0,14 литр. Мына жерде 22,4 литр деп бірден жазып қояйын. Және мына жерде x, яғни металдың молекулалық массасы, немесе жалпы металдың салыстырмалатындық массасы болсын 0-ге тең. Малярлық массасы, иә? X тең 22,4 көбейтілген 0,35 бөлінген 0,14. Тең болады 56. Яғни темір бұл бізде салыстырмалатындық массасы 56-ға тең, иә? 56-ға тең осы жерде темір болады. Так, мен жазып алыңдар, иә? Мен кішкене күтейін. Жақсы, келесі сұрақ былай дейді бізде. Атом саны 12,4, 10-ның 23 дәрежесінде болатын темірдің зат мөлшері. Жаңағы есеп қайталанған, иә? Ню тең n бөлінген n a, 12,4 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі, 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесінде, мына жерде моль минус 1 дәрежесінде деген өлшем бірлік бар, иә? Осы жерде 2 моль болып жауабы шығады. Е жауабында тұр бұл жерде. Келесі. Медицинада жансақтау бөлімінде 0,85% тығыздығы 1 грамм миллилитр ас тұзының ерітіндісін пайдаланады. Оны физиологиялық ерітінді деп атайды. 800 миллилитр физиологиялық ерітінді дайындау үшін қажет тұздың массасы дейді. Біздегі жалпы жансақтау бөлімінде болсын физрастор дейді, де физиологиялық ерітінді, иә, жалпы система салатын кезде пайдаланады. Енді оның негізгі құрамы жаңағыдай натрий хлоридінің ерітіндісі болып саналады. Қарайық. Енді ең бірінші біз мына 800 миллилитр ерітінді дейді. Көлемі берілген 800 миллилитр. Енді осының массасын табу керекпіз. Масса ерітінді тең. Жалпы бізде тығыздық пен массаны байланыстыратын мынандай формула бар, иә? Ро тең m бөлінген v деген. Осы жерден біз масса ерітіндіні табайық. Ол бізде ро көбейтілген v. Демек 1 грамм миллилитр көбейтілген 800 миллилитр. Тең болады 800 грамм. Мына ерітіндінің 800 миллилитр ерітіндінің массасы бізде 800 грамм екен. 800 миллилитр ол 800 граммға тең екен. Бұл жағдайда себебі тығыздығы осындай болды. Енді осының құрамында кішкентай ғана 0,85% ғана, мынандай осындай ғана бөлігі ғана бізде таза жандай недегі ас тұзы, жандай тұздың ерітіндісінде ерітіндісі болып саналады екен. Енді соның массасын табу керекпіз. Ол бізде, демек, мына ерітіндінің құрамындағы мынаның барлығында басқа су болатын болса, бізге таза ерітіндінің құрамындағы таза еріген заттың массасын табу керек. Масса еріген зат, ол бізде еріген заттың массалық үлесі көбейтілген масса ерітінді бөлінген 100% тең
0,185 пайыз көбейтілген 800 грамм бөлінген 100 грамм, я? Ой, 100 пайыз. Тең 6,18 грамм. Демек, мына жердегі 800 грамм ерітіндінің ішінде 6,18 грамм ғана бізде еріген жаңа таза ас тұзы бар екен. Келесі, так, жазып түсіріп алсаңдар. Келесі сұрақ. Тек ПП электрондық бұлттарының бүркесу есебінен түзілетін сигма балансы бар молекула. Енді қарайық. Тек П элементтерінің арасында түзіледі дейді. Біз барлығын қарайтын болсақ, тек П элемент болатын, бұл жерде бізде фосфор мен хлор бар. Демек, осы баланстардың арасында түзіледі екен. Осы электрон бұлттарында. Басқа мысалы, магний бізде S элемент, хлор П элемент деген секілді. Және барлығы бірдей S элементтер мен П элементтердің бірігуінен шыққан, тек мына жерде П хлор шыққаны, бізде П және П жандай элементтер болып саналады. Келесі сұрақ ол бізде 12-ші сұрақ, я? Натрий және де айналым берілген X заты, одан натрий оксиді алынған. Енді біз білеміз, натрийдан X затын, одан кейін натрий оксидін алу үшін біз не аламыз? Натрийді тікелей ауамен әрекет жағдайы, ауада жаққанда тікелей оттекпен әрекеттессе натрий, ол бізде натрий пероксидін түзіледі. Натрий 2O2 түзіледі. Демек, X заты ол бізде натрий 2O2. Ары қартай, натрий гидроксидінен бізде бір затты алу керек. Ол бізде мына жерде натрий карбонатын аламыз, я? Натрий 2CO3. Бұл бізде өткен жолғы талданған нұсқалардың ішінде берілген. Және сол жерде мен бүкіл барлық реакцияны жеке-жеке жазып шыққан болатынмын, я? Осының алдындағы екінші нұсқа емес, бірінші нұсқада келді ғой деймін. Осы сұрақ негізі бар. Тағы да қарап көрсеңдер болады. Так, келесі толуолдың азот қышқылымен реакциясындағы барлық коэффициенттердің саны. Толуол азот қышқылымен әрекеттескен кезде тринитротолуол, тротил, ТНТ дейтін бізде бірнеше атауы бар, я? Сондай зат түзіледі. CH3 қосылған мына жерде неде HNO3 азот қышқылы қосылады. Сол кезде бізде CH3, мына жерде NO2, NO2, NO2 және су бөлінеді. Теңестіретін болсақ, 3 молекула, 3 молекула. Енді қарай, мына заттың атауы бізде 2, 4, 6 тринитротолуол. Тринитротолуол. Тротил деп та атайды, немесе ТНТ деген де аталу бар. Енді қарайық, бізде коэффициенттердің қосындысы. Мынаның алдында 1. Біздегі толуолдың алдында, я? Одан кейінгі азот қышқылының алдында 3. Одан кейінгі тринитротолуолдың алдында 1. Одан кейін судың алдында 3. Тең болады 8-ге. 8. Ең нұсқасында бар. Келесі сұрақ. Бүйтет. Теориялық мүмкіндікпен салыстырғандағы шығымы 70% болса, 4 литр этаннан түзілетін этиленнің көлемі. C2H6 этаннан. Бізде дегидрлегенде C2H4 қосылған H2 түзіледі. Енді қарай. Газардың көлемдік қатынасы бойынша, екеуінде алдында 1-1 деген коэффициент тұр. 2-1-дей. Демек, 1 литр этаннан бізде 1 литр этилен алынады. Демек, 4 литр этаннан 4 литр этилен алынады. Сонда, ол біздегі мынау реакция теңдеуі бойынша В теориялық CH4 ол да бізге тең болады 4 литрге. Себебі, екеуінің алдында 1-1 болып, коэффициенттер 1 болғандықтан газдарға қатысты осылай алынамыз. Жаспайын, 1-1. 4 литр алынады. Енді, В практикалық деген сөз, ол бізде В теориялық көбейтілген шығым
бөлінген 100%. 4 литр көбейтілген 70% бөлінген 100%. Ол болады бізде 2,8 литр. Енді бұл жердегі шығымға қатысты біз алдында есептер шығарған болатынбыз, біздің оқушылармен сол кезде айтқан болатынмын. Шығым берілген, әрекеттесуші зат берілсе, онда ол бізде диасы теңдеуі бойынша ол табатын теориялық масса немесе теориялық көлем болады. Енді қарай, мына жерде сендер в практикалық деген практикалық көлемді бірден жандай в теориялық көбейтілген шығым дегенде шығымды пайыздан құтылып тастап, бірден 4 көбейтілген 0,7 деп есептей салуларына болады. Сонда 2,8 литр шығады. Сонда сендерде мына есепті негізінен көп жазып отырудың қажеті жоқ, әрқайсысын. Сендерге тестте уақыт үнемдеу үшін бірден қарап, 4 литрдан 4 литр шығады, и оны аласың, 4-ті 0,7-ге көбейте салып, солай уақыттарыңды әлдеқайда үнемдеулеріңе болады. Ол бізде белгілеп кетейік А жауабы. Келесі сұрақ 15-ші сұрақ. 15-ші сұрақ. Глицеринмен өңделген материалдар иілгіштік, жұмсақтық қасиетке ие болатындықтан парфюмерияда, мата былғары өнеркәсібінде пайдаланады дейді. 200 мл глицерин, қазір сіздерге сұрақтар кішкене көрінбей қалуы мүмкін, сол үшін оқып жатырмын. 200 мл глицерин тығыздығы берілген 1,26 грамм/мл. Мыс 2 гидроксидімен әрекеттескенде түзілген мыс 2 глицератының массасы. Енді бірінші глицериннің массасын табайық. Масса глицерин деп жазсалайын, ол бізде V көбейтілген Ро тең болады 250 көбейтілген 1,26 грамм/мл. Егер 250 мл болған тең болады 315 грамм. Енді мыс глицератының массасы дейді. Глицерин бізде 2 С3 H5 OH3, яғни пропанның құрамындағы 3 сутектің орнын гидроксил тобы басқан деп қарастырамыз. Купром OH2 қосылған. Мен осы кезде мыс глицератының оқушыларға мына формуланы жинатқызып жазып, соны жаттап алыңдар деп айттым. Себебі ол жерде сендер мыс глицератының қандай ұзақ құрылымдық формуласын жазып отыруға кішкене шатастырады. Сол үшін С6H14O6 купрум қосылған 2H2O. Мынандай болады, мыс глицератынікі салыстырмалы молекулалық массасы 246-ға тең, ал молекулалық массасы 246 грамм/моль. Масса деп белгілеп қояйық. Мына жерде глицериннің массасы 315 грамм, мына жерде 2 көбейтілген 92 грамм болады. Осылай біз массасын табамыз. Масса тең 246 көбейтілген 315 бөлінген 2 көбейтілген 92 тең болады 421,14 грамм. Ондай жауап бізде Д жауабында бар. Мынаны жазып алыңдар және де қараңдар, біздегі мыс глицератының массасы неге глюкозанікіне ұқсайды, сәл С6H12O6 ғой глюкозанікі, а глицератта мыс глицератында С6H14O6 деп купрон деп қосасыңдар. Жалпы солай екеуін байланыстырып кішкене жаттап алуларыңа болады, себебі құрылымдық формуласын жазып отырып шатасып қалуларың мүмкін. Келесі, алюминий карбиді гидролиз нәтижесінде түзілетін газ және оның алдындағы коэффициент. Бізде алюминий карбидінен алюминий 4С3-тен су қосқан кезде метан және алюминий гидроксид түзіледі. Сол кездегі алюминий карбидінен метан түзіледі. Метанды алудың негізгі әдістерінің біреуі, Келесі сұрақ бізде былай дейді. Өзгерістегі белгісіз екі заты дейді. Мына жерде алюминий карбидіне метан алынып, метан алудың реакциясын жазып қойдым. Ары қарай метанды хлорлаймыз бізде күн сәулесінің әсерінен.
ашнюу деп коет ультракөлгүн сәулелердин әсеринен. Сол кезде бизде хлорметан түзүлөт. Одан кийин ары картай вирус реакциясын жүргүзгөн кезде мына жерде эки CH, яны бир-бири менен байланышып CH деген осындай зат түзүлөт жана натрий хлориди. 2 2 2. Карайык, ол бизде C2H6га тең, э? C2H6. Сонда бизде метан Y заты C2H6 болот. Бул С жообуна сәйкес келет. Келеси сурак. Молекулалык массасы 77180-ге тең табигый көксагыздын макромолекуласындагы изопренді буын саны. Бизде андай не берилди? Табигый көксагыз менен изопреннин неси жазылайын? Курумдук формуласын эмес, бирден C5H8 деп жалпы формуласын жазылайын. Молекулалык массасы изопрендики C5H8. Ол болот бизде 68, яны 5 көбөйтүлгөн 12 кошулган 8 көбөйтүлгөн 1 тең 68 грамм мол. Карайык. Энди табигый көксагыз болсо изопрендин бир нече курулумунан турат дейт, э? Яны бир-бирин жалгасып кеткен бир нече изопрендин буундарынан турат. Сол жердеги жалпы канча буун болотун аныктоо үчүн ол бизде жады макромолекуласын, яны полимердин малярлык массасын көксагыз деп коёюн. Изопреннин малярлык массасына катнашына тең. Ол болот бизде 77180-ди бөлөмүз 68-ге. Сонда бизде болот 1135. Яны 1135 нени молекула изопренди бириктирген кезде бизде бир табигый шандай көксагызды ала алабыз. 1135. Келеси сурак бизде былай деди. Күмүс нитратының ертіндісінде артық мөлшерде натрий фосфатының ертіндісін құйғанда 5,98 грамм тұнба түзілді. Күмүс нитратының ертіндісіндегі күмүс ионының саны. Күмүс аргентум 3По4-тің жалпы түсі сары түсті тұнба, э? Натрий 3По4. Мына сұрақта бізде алдында кездескен. Так, аргентум 3По4 қосылған 3 натрий NO3. 5,98 грамм. Так, теңестіріп алайық бірінші. Мынаның алдында 3, одан кейін 3, иә, теңесті. Мына жерде 419 грамм. Мына жерде бірден N, мына жерде 3 көбейтілген 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі деп қояйын. Себебі бір заттың бір молінде 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесінде бөлшек саны болады, иә? Енді N-ді табайық. Бірден 3 көбейтілген 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі көбейтілген 5,98 бөлінген 419 тең болады 2,5 көбейтілген буынның 22 дәрежесі болады. Яғни осындай бөлшек саны бар, күміс ионының саны. Так, ол бізде 2,5 көбейтілген 10-ның 22 дәрежесі деген Е жауабында бар екен. Келесі сұрақ бізде былай. Автомобиль карбюраторында 1 кг жанармай жанған сайын ауаға 800 грамм көміртек 2 оксид, яғни CO бөлінет дейді. Массасы 250 кг жанғанда бөлінетін көміртек оксидінің көлемін тап дейді. Метр кубпен дейді. Енді қарайық. Бірінші пропорция құрайық. 1 кг жанармай жанғанда 800 грамм бөлінсе, 250 кг жанармай жанғанда қанша грамм бізде ауаға бөлінеді деп бірінші массасын табайық. Х тең 250 көбейтілген 800 бөлінген 1. Ол болады бізде 200 000 грамм. Тең ол бізде 200 кг.
200 килограммға бөлінеді екен. Енді бізде мынандай формула бар. Массаның малярлық масса қатынасы V бөлінген Vn деп. Яғни зат мөлшермен байланыстыратын формула бар. Және осы формуланы қолданып, қазір біз мына есепті шығарамыз. Енді былай дейді. Көлемді осы жерден тауып өрнектеп алатын болсақ, Vm көбейтілген масса бөлінген малярлық массаға. Енді қарайық. СО-ның малярлық массасы бізге әлі белгісіз, есептеп тауып алу керекпіз. Малярлық массасын жазып қоя салайын ол жерге СО-ныкі. 12 қосылған 16 тең 28 грамм моль. Біз килограмм моль деуге жалпы болады. Енді қарайық. ВМ ол бізде 22,4 көбейтілген 200 бөлінген 28. Тең болады. Біз не себебі килограммға айналдырдық? Себебі біз қазір оны метр кубпен көлемді табу үшін, килограммнан жалпы метр куб бөлінеді көп жағдайда. Граммнан литр. Осы жерде есептеген кезде 160 метр куб. 160 метр куб қалыпты жағдайда алатын көлемі болады екен. Суы газының, иіс газының, өте улы газ. 160. Келесі 21-ші сұрақ дейді. Сендерге сұрақ көрінбей қалуы мүмкін, сол үшін мен бүйтіп айтайын. Ван Гоф теңдеуі дейді. Ван Гоф теңдеуінің математикалық өрнегі дейді. Ван Гоф теңдеуі сұрап тұр. Оны біз бағана жазған болатынбыз. В, Т2 бөлінген. В, Т1. Гамма, Т2 минус Т1 бөлінген 10-ға. Ондай жауап бізде Е жауабында бар. Мынаны жазып алыңдар. Жақсы, келесі. Кальций нитраты мен калий карбонаты арасындағы реакцияның молекулалық және қысқартылған иондық теңдеулері. Бірінші, кальций карбонаты қосылған, сыйғызып жазайын, кальций карбонаты қосылған кальций нитраты қосылған калий карбонаты. Осы екеуінің теңдеуі дейді. Бұл бізде кальций карбонаты түзіледі, ион алмасу реакциясы. Және 2 калий NO3 түзіледі. Теңестірген кезде. Бірден теңестірдік, себебі 2-2. Енді осының бұл молекулалық теңдеуі. Одан кейін толық иондық теңдеуі жазайық. Бірақ бізде толық иондық теңдеуі сұрап тұрған жоқ. Жай табу үшін, қысқартылған иондық теңдеуі табу үшін бізде толық иондық теңдеуі жазайық. 2 NO3 минус. Қосылған калий бізде тұз ериді. 2 алдына көбейтіледі. 2 калий плюс. Бірақ бұл калий индекс калийдікі болғандықтан тек калийге қатысты. СО3 2 минус. 2 валентті ол. Кальций СО3 сол қалпында болады. Себебі тұнба. Қосылған 2 калий плюс. Қосылған 2 NO3 минус. Енді өз ара жойылатындарын жазайық. Калий мен калий, нитрат иондары кетеді. Сол кезде бізде қысқартылған иондық теңдеуі былай қалады. Кальций 2 плюс, қосылған СО3 2 минус, тең болады кальций СО3 деп. Бізде молекулалық және қысқартылған иондық теңдеуін ғана сұрап тұр. Енді қысқартылған иондық теңдеуі бізде мына С вариантына сәйкес келіп тұр. Кальций 2 плюс. СО3 2 минуспен осылай шығыпты. Және молекулалық теңдеуі бізде G жауабына сәйкес келіп тұр. Қарайық. Мына жерде шатастыратын басқа нұсқалар көп тұр. Сендер оларды белгілеп жүрмеңдер. Мысалға мына жердегі алдындағы 2 болып қалуы мүмкін. Сондықтан дұрыстап кішкене мән беріп сұрақты оқыңдар. Жақсы. Келесі сұрақ былай дейді. Кальцийдің физикалық және химиялық қасиеттері. Кальций ол бізде сумен әрекеттеседі. Так, өте қатты нұсқалардың барлығы кемейді. Сұйық газ дегендер.
Ол ашық қызғылт емес, я ашық қызғылт ол бізде мыс болады. Сумен әрекеттесіп сутек газын бөледі, кальций. Өте белсенді металл. Жалпы белсенді металл, я так күмістей ақ түсті деген нұсқа керек. Түсі одан кейін фотографияда қолданылмайды, ол жалынның түсін қызыл кірпіш түске бояйды. Осы нұсқа келеді. Фотографияда қолданатын ол бізде магний, ал мына жердегі басқа сұйық дегендер ол. Ол нұсқалар да бізде келмейді. Так, мен мышканы жоғалтып. Жер таптым. Так, кальцийдің физикалық және химиялық қасиеттері осымен келеді. Так, ашық қызғылт түсті деген ол бізде мыс, я кальцийға келмейді. Сондай өте қатты емес ол кальций. Өзіне сәйкес келетін физикалық қасиеттері. Оның барлығы бізде 10 сыныпта берілген. Фосфордың тотығу дәрежелері енді бұл жерде ол плюс 3 пен плюс 5 нұсқалары сәйкес келеді. Жалпы P2O3 пен P2O5 деген секілді ана қосылыстарын қарайтын болсаңдар, P2O3 пен P2O5. Осы жерде фосфордың тотығу дәрежелері мына жерде плюс 3-ке, мына жерде плюс 5-ке сәйкес келеді. Так, мына жерде. Минус 2, мына жерде минус 2. Кешегі сабақта біз тотығу дәрежелерін анықтауды үйренген болатынбыз, иә. Келесі CN H2N минус 2 болатын көмірсутек. Пентин ол бізде алкиндер мен алкадиендерге сәйкес келеді, иә. Демек, алкин мен алкадиендерді белгілейміз. Бутадиен және пентадиен. Диендер мен алкиндер мен алкадиендерге сәйкес келеді. Келесі гидролизденетін тұздар дейді. Қандай тұздар бізде гидролизге ұшырайды? Қышқыл мен жалпы негіздің біреуі күшті, біреуі әлсіз болса, сол жағдайда ғана бізде гидролизге ұшырайды. Мына жерде натрий КСО4, натрий OH пен H2SO4-тен пайда болған. Екеуі де күшті, демек гидролизге ұшырамайды. Феррум NO3-2. Феррум OH, NO3 екен. Феррум OH3. Сосын HNO3-тен пайда болған. Феррум OH3 деген біздегі әлсіз негіз. Сондықтан гидролизге ұшырайды. Азот қышқылы бізде күшті қышқыл болғандықтан. Гидролизге ұшырайды және бұл жердегі ортасы қышқылдық болады. PH кіші 7-ден. Ортасы қышқылдық, ол жердегі лакмус қызарады. Келесі кальций хлор 2. Кальций гидроксидінен, кальций OH2 және тұз қышқылына пайда болған. Екеуі де күшті, гидролизге ұшырамайды. Калий 2SO4, калий OH және H2SO4-тен пайда болған. Екеуі де күшті, гидролизге ұшырамайды. Мыс 2 хлориді. Купрум OH2, H хлор. Тұз қышқылы күшті, купрум OH2 әлсіз, иә, тұнба болған. Орта қышқылды, PH кіші 7-ден. Гидролизге ұшырайды. Белгілейміз. Келесі. Натрий хлориді. Натрий OH-тан және H хлордан. Екеуі де күшті, гидролизге ұшырамайды. Калий 2S. Калий OH, H2S. H2S бізде әлсіз қышқыл, калий гидроксиді сілті, иә, күшті. Демек, орта сілтілік PH үлкен 7-ден. Литий хлориді. Литий OH сілті күшті, яғни H хлор күшті. Екеуі де күшті, гидролизге ұшырамайды. Сонда бізде гидролизге ұшырайтын мына 3 тұз болады. Жақсы. Келесі 3-ші топтың негізгі топша элементтері дейді. Барлығы P элементтер. Мына жерде одан кейін алюминийге қатысты, алюминий жер қыртысында кең таралған және бұл жалпы тек қана P элемент емес, барлығына қатысты жоғарыдан төмен қарай атом радиусы артады деген осы нұсқалар берілген. Келесі сұрақ бізде былай дейді. Өзгерістер тізбегіндегі А және Б заты. Кальций карбидінен су қосу арқылы бізде ацетилен алынады. Бағанағы алюминий карбидінен біз метан алған едік, иә?
H2O, кальций OH2 қосылған C2H2. Так, теңестірейік, мына жерде судың алдына 2 қоямын, не? Қарайық. Енді ацетилен, ацетиленді ары қаратай белсендірілген көмірдің қатысында тримерлейтін болса, яғни 3 молекуласында, иә? Мына жерде көмірдек белсендірілген көмір қатысында қыздырып 500 градус Цельсияға дейін. 500 мына жерде. Сол кезде бізде бензол пайда болады. C6H6. Демек, өзгерістер тізбегіндегі А заты, ол бізде ацетилен, Б заты бізде бензол. Так, бізде келесі 29-шы сұраққа келдік. Көлемі 11,2 литр ацетилен берілген. В, С2, H2. 11,2 литр. Және ню C2H2 1,5 моль дейді. Осында 2 жағдай берілген. Көлемі 11,2 литр қалты жағдайда. Және 1,5 моль ацетиленен алуға болатын бензолдың массасы. 2 есепті біріктіре салған ғой. Бұл сұрақ 2017 жылдан бері бар. Ұлттық бірыңғай тестілеуде. Так, енді есептейік. Ацетилен 3 молекулайы C2H2-ден бізде алынды C6H6. Енді бірінші жағдайда 11,2 литр. На жерде 3 көбейтілген 22,4. Бірден литр деп жазам. Себебі 3-ке көбейтіп қойдым, ем. На жердегі масса 78 грамм. Масса тең 78 көбейтілген 11,2 бөлінген 3 көбейтілген 22,4. Тең болады бізде 13 грамм. Бұл бірінші жағдайдағы массасы. Енді М2 дейін. М2 деп қояйын. Или давайте қайтадан М деп басқа теңдеуді қайтадан жасалайын. 3 көбейтілген C2H2. Нәрде C6H6. На жерде 1,5 моль зат болса, бізде 3 моль заттан 78 грамм аламыз. 1,5 мольдан қанша, қандай массасын аламыз? М2 дейсе айын бәрі. М2 тен 78 көбейтілген 1,5 моль бөлінген 3 моль. Ол болады бізде 39 грамм. Демек, біз 11,2 литр ацетиленін 13 грамм бензол аламыз. Да жауабында бар. Одан кейін 1,5 моль ацетиленінен 39 грамм аламыз. Мына сұрақ сіздерге кішкене дұрыс көрінбеуі мүмкін. Өте кішкентай жазылған, иә. Сол себепті мен бастапқы берілгенін жазып қойдым сіздерге. Былай жазып қояйын. Тестте өздерінде кездескен кезде тағы да қарасыңдар. Жақсы. Жазып түсіріп алсаңдар. Келесі, тосап дайындау үшін 10% қант ерітіндісі қажет. 2 литр ерітінді дайындау үшін тығыздығы берілген ерітіндінің қант пен судың массасы дейді. Енді ең бірінші біз мынандай ерітінді берілген екенбізде. Осы ерітіндінің жалпы көлемі 2 литр болады дейді. 2 литр болады және оның массасы белгісіз. Және осы тосаптың құрамындағы 10% бізде қант екен. Қалған бөлігінде су берілген. Тосап деген, просто қант пен судың ерітіндісі ғой. Қант пен судың ерітіндісі ме жағдайда? Соның тосап дайындау үшін просто қажет несі ғой. Иә. Так, мынау бізде наяқ су. 10% қант. Енді, масса ерітіндіні табайық. Ол бізде В көбейтілген Ро. Демек, мына жерде 2 литр, бірақ тығыздығы 1,1 грамм миллилитр. Демек, литрді миллилитрге айналдырады. Ол 2000 миллилитр көбейтілген 1,1 грамм миллилитр. Тең болады бізде 2200 грамм.
Демек, мына ертіндінің массасы бізде 2200 грамды алады екен. Енді осының ішіндегі мына 10% қант ол бізде әлі белгісіз. Қанттың массасы қажет. Масса және судың да массасы белгісіз. Масса еріген зат тек ол қант ия бізде. 2200 көбейтілген. Жоқ, масса еріген ертінді формуласын бірден жазып қойын. Омегаға көбейткенде. Демек ол болады бізде 2200 көбейтілген 0.1. Себебі 10%-дан құтылып, мен бірден 0.1 қылып жаздым, иә? Ол бізде 220 грамм. 220 грамм мына еріген заттыкі. Енді масса су деген сөз. Масса су немесе жалпы масса еріткіш, ол масса ертіндіден еріген заттың массасын азайтып тастағанға тең. Яғни ертіндіден масса еріген зат және қанттың массасын азайтқанға тең. Ертіндіміз бізде 2200 грамм, азайтамыз қанттыққа 220 грамм. Болады бізде 1980 грамм. Судың массасы 1980. F жауабында бар, иә? Одан кейін 220 грамм қанттың массасы. Қант пен судың массасын сонымен таптық. Мынаны жазып алыңдар. Қазір сәл кішірейтіп қояйын. Жақсы. Бұл бізде 30-шы сұрақ болған. Сонымен тест-центр нұсқаларындағы 3-ші нұсқа осымен аяқталды. Сұрақтарым болса, төменде комментарийде қалдырып кетсеңдер болады. Сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Жақсы, сау болыңдар.